қайырлы күн достар арнама қош келдіңіздер бүгін сіздермен бірге осындай шоколадный творожный пирог дайындайтын боламыз менімен мен бірге болыңыздар видеомды толықтай соңына дейін қарап өз пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер пирогтарымыз шаймен ішкенге өте керемет және өте оңай жасалады бір жасағаннан мінсіз болып шығады сіздерге де жасауға кеңес беремін өте нәзік пирогтардың бірі және арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қажетті заттарымыз ол какао жұмыртқа сары май қант қопсытқыш және ұн он, ұнымызды міндетті түрде електен өткізіп аламыз құрғақ заттарымызды араластырамыз ұнымыздың үстіне қопсытқышымызды саламыз қантымызды саламыз және сары майымызды қосып крошки дайындайтын боламыз Сармайларыңыз бөлме температурасында болғаны дұрыс қамыр илеуге өте аңғайлы болады барлығын араластырамыз енді жақсылап толық рецепті, достар төменде описание бөліміне қалдырып кеттім сол жерден қарап жасай берсеңіздер болады Не крошкаларымыз дайын болды дайын болған крошкаларымыздың үстіне енді какаомызды саламыз жақсылап араластырамыз міне осындай қоспамыз дайын болады дайын болған шоколадты қоспамызды бір тарелкаға бөлік алып қойдым мен құрғағын қалған қоспаларымыздың үстіне бір жұмыртқамызды салып қолымыздың икеміменен жақсылап жұмсақ қамыр илейтін боламыз дайын болған қамырларымызды пакетке салып холодильникке салып қойыңыздар. Енді какао қосылған қоспамызды алып қанық түс үшін кішкене ғана пышақтың ұшыменен осындай қызыл бояу қосып жібердім жақсылап араластырып аласыздар міне осындай болып шығады түсі қанық болып бір шетке қалдырып қойыңыздар енді салмасын дайындайтын боламыз ол үшін бізге осындай творог қант қажет болады қаймақ қажет кез келген қаймақ жарай береді менде дүкеннің қаймағы пайызы маңызды емес а крахмал қосамыз барлығын жақсылап блендермен езіп аламыз творогтарыңыз майда болып әдемі болып шығады нәзік болып шығатын болады блендермен езіп алсаңыздар егер блендер жоқ болса шанышқының көмегімен жақсылап езіп алсаңыздар болады дайын болған массамыздың үстіне жұмыртқамызды саламыз тағы да араластырамыз жақсылап міне осылай тез тез араластырып осындай масса дайын болды сұйықтау масса дайын болады енді тапамызды аламыз Өзеріңізге ыңғайлы тапаларыңызды алсаңыздар болады менде диаметрі 24-тік тапа осы уақытта пештеріңізді 170 градусға градусқа қыздырып қойыңыздар барлық жеріне шететінде етіп қамырларымызды қолымыздың көмегімен жақсылап бортик жасап жайып шығатын боламыз вилкаменен осылай шеттерін тегістеп шығамын піскен кезде пирогтарымыз шеттері әдемі болып шығады ортасын осылай тесіп аламыз менен көтеріліп кетпеу үшін піскен уақытта үстінен енді творожный массамызды құйып шығамыз творог қосылған массамызды жартысын алып қалдым бір рет осылай қозғап жіберіңіздер біркелкі болып барлық жеріне жету керек енді құрғақ қоспамызды бетіне сүйіп шығамыз барлық жеріне жеткізіп қалған сұйық творог қосылған массамызды тағда құйып шығамыз барлық жеріне жететінде етіп үстінен тағда да құрғақ какао қосылған қоспамызды тағыда сүйіп шығамыз барлық жеріне жететінде етіп міне осылай бір екі рет қызып тұрған пешке жарты сағат қойып пісіріп аламыз Осы менен пирогымыз пісіп шықты өздеріңіз көріп тұрғандай әбден суытып сосын барып кесіңіздер өте нәзік болады дәмі деген керемет сіздер міндетті түрде жасап көріңіздер арнама тіркеліп қоңыраушаны басып кетіңіздер және назарларыңызға рахмет сіздерге де ас болсын сау болыңыздар